Ертіс өңірінде жазушылардың, тарихшылар мен кітапханашылардың мұрындық болуымен балаларға арналған кітап жарық көрді. Туынды ертегі жанрында жазылған шығарма Павлодар облысының ежелгі кезеңінен бастап, бүгінгі заманға дейінгі тарихынан сыр шертеді. Авторлар археологиялық, палеонтологиялық мағлұматтарды бала тілімен жеткізуге тырысты. Толығырақ тілші материалында. 12 жастағы Нұржанды Жанұзақ осы кітапханаға жиі келеді. Жеткіншекті Павлодар жерінің ежелгі тарихы қызықтырады. Қазірден бастап археология ғылымына қатысты туындыларға бет бұрған. Біздің қаламыз, облысымыз туралы тарихты оқығым келеді. Міне, мысалы, сол кітап біздің облысымыз туралы жаңа мәліметтер әкелді. Жазда келіп, нәтижеге кітаптарды оқыдым. Нәтижедегі кітаптар маған көптеген білімдерді әкелген. Шығарма авторлары, кітапханашылар, аудармашылар мен суретшілер. Облыстық кітапхана маманы ертегіні жазбас бұрын 1,5 жыл бойы тарихи мәліметтерді жинақтаған. Әр деректің шынайылығын жергілікті тарихшылар тексеріп, растаған. Ал суретшілер танымдық ертегіні әсем бейнелермен безендірді. Появилась такая идея. Балаларға арналған ертегі жазу туралы ой келді. Яғни ғылыми танымдық, балалар тілімен жазылған туындының болуын қаладық. Ұл-қыздар ертегін оқу арқылы туған жерлерінің тарихы туралы қызықты мәліметтер алады. Басты мақсатымыз сол болды. Біз Досик атты кейіпкердің саяхат арқылы өңір тарихы туралы айттық. Кітапта динозаврлар дәуірі мен қимақ қағанаты заманына дейінгі мағлұматтар қамтылды. Басты мақсат танымдық материалдарды бала тілімен жеткізу. Күрделі тіркестер, сөздерді қолданбауға тырыстық. Қиындыққа ұшыраған сәттеріміз болды. Ол археология, палеонтология саласында қазақша, мысалға, әртүрлі терминдердің қазақша баламаларын табу, немесе белгілі бір оқиғаларды қазақша материалдардан табу қиындыққа түсті. Сондықтан негізінен жазылған дайын мәтінмен ғана жұмыс істеуге тура келді. Досиктің дәуірлерге саяхат ертегісі әзірге 50 данамен жарық көрді. Бүгінгі таңда қалаудан кітапханаларына таратылды. Демеушілер табылса, тағы басып шығаруға даярмыз дейді авторлар. Себебі оқушылар тарапынан сұраныс жоғары. Ақмарал Есімханова және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.